Жасыл экономикаға өту бағытында қолға алынатын жобалар табиғат қорларын ұтымды пайдалануды және сақтауды көздейді. Бұл бағытта аралда таяу жылдары тың жоба қолға алынбақ. Бұл туралы энергетика саласы өкілдерінің қатысуымен өткен баспасөз брифингінде айтылды. Желтоқсанның 3-ші жексенбісі энергетиктер күні осы орайда ұйымдастырылған басқосуда саладағы жетістіктер мен алдағы ауқымды жоспарлар сөз болды. Саладағы айтулы жаңалық жақында еліміздің энергетика министрлігі ұйымдастырған аукциондық сатылым нәтижесімен Хэвел Қазақстан компаниясы жеңімпаз атанған болатын. Енді бұл кәсіпорын Арал қаласында қуаттылығы 20 мегаваттық күн электр станциясын салатын болады. Мұнан бөлек брифингте жұмыспен қамтудың 2020-2021 жылдарға арналған жол картасы бағдарламасы аясында атқарылған істер туралы айтылды. Жол картасы игілігімен аймақта 6 әлеуметтік нысанның бу қазандығы газға ауыстырылды. Мұнда жұмыстар мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында 13 нысанда да жүргізілді. Бағдарлама бойынша сондай қаладағы тозығы жеткен 8 шақырымдай жылу желісі жаңғыртылды. Кезең-кезеңімен қосалқы станциялар мен электр желілері жаңаруда. Бұл жұмыстар энергетика саласындағы тұтыну режимін оңтайландыруға мүмкіндік беріп отыр. Соңғы жылдары енді әлемде де айтып жатыр ғой, баламалы энергия көздерін іздестіріп жатыр. Енді күн электрін жел арқылы осындай электр энергиясын өндіруді қолға алып жатыр қазір. Сол себепті де мына кеше экспо өткенде де осы әсіресе мына жасыл экономикаға көп көңіл бөлді, арнайы осыны тақырып қылып. Енді біздің облыстағы саланың дамуын жаман емес, бірте-бірте дамып келе жатырмыз деп айтуға болады. Себебі енді бұрынғыдағыдай қазір жылдап, сағаттап электр энергияның сөнуі болып жатқан жоқ, алдымен осыған күш салып жатырмыз.